Тартудың хас шебері ғой бұл. Толик! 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 Арайда, арайда, арайда ұзақтасыңдар, жігіттер. Ары, ары, ары. О, ары қарап айдай бер. Ары қайда, ары қарап айдай бер, ары қайда. Арайда, арайда, арайда. Қол ажыратып таста енді, қол ажыратып таста. Ей, бәрекелді. Сақалдың атыменен Тұрлыбек бауырымыздың баптауындағы тұлпар, аттың аты Гүлсары, Полат қажыдан шыққан ат, қадірменді ағайын. Тұрлыбектің баптауындағы тұлпар, Алашқа белгілі Жексенбай атаның немересі Толик шабандоз тастады, қадірменді ағайын. Тамаша, тамаша. Міне, бүгінгі көкпарымыздың ақырғы өгіз өлтісіне қазыналы қария Шойын Гүлсары таста! А, бәрекелді. Жоғарғы мәреге тамаша тұлпарлардың егесі, кешегі көзден кетсе де көңілден кетпеген Шойынбай ақсақалдың атыменен Тұрлыбек бауырымыздың баптауындағы тұлпар, 10 миллион теңгеге алынған Гүлсары есімді атыменен жоғарғы мәреге Жексенбай атаның немересі, Алашқа белгілі Толик, Толик, Толик шабандоз тастады. Жоқ, тоқта, тоқта, тоқта. Қуып бермеді. Е, қуып бермеді. Жоғарғы мәреге кереметті тұлпарлардың егесі Айтұлы Атбегі, кешегі көзден кетсе де көңілден кетпеген Шойынбай ақсақалдың атыменен атты баптап шаптырып жатқан Тұрлыбек бауырымыздың баптауындағы тұлпар, аттың аты Гүлсары, 10 миллион теңгеге алынған ат жоғарғы мәреге тай бастаған тоғызға Жексенбай атаның немересі, Қарамырза баласы, белгілі кәсіпкер, іскер азамат Жиенбек Қалдыбай мырзаның Маңғыстау есімді атыменен барлығын Өзбекстан, Қазақстанға белгілі Толик Тойшыбай шабандоз тастаған. Жайнақ Қонарбай салам. Жоғарғы Тойбашы Ержан нағашысынан 200 доллар. Қоңыртөбеден келген Сәбит мырзадан.